Байбек ауданда кәсіпкерлерге барынша жағдай жасалуда. Бұл бизнестің жол картасы 2020 және еңбек нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламалары бойынша жүзеге асып отыр. Осыған орай облыстық кәсіпкерлер палатасы Байбек аудандық филиалының 2019 жылы атқарған жұмыстарын талқылады. Мемлекет саясатын жүзеге асыру мақсатында шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуға, жаңа жұмыс орындарын ашуға, сол арқылы аудан экономикасын дамытып, бюджет кірістерінің бөлігін ұлғайтуға жұмыстар жүргізілуде. 2019 жылы аудан бойынша қаржы ұйымдары тарапынан барлығы 85 жобаға 1,6 миллиард теңге жеңілдетілген несие берілді. Нәтижесінде 98 жаңа жұмыс орны ашылды. Кәсіпкерлікті дамытудың жол картасына сәйкес бастау бизнес оқу курсына Байдібек аудан 390 азамат аяқтап, өз бизнес жобаларын қорғады. Кәсіпкер деген кім? Кәсіпкер не істеу керек? Кәсіпкердің қоғамға пайдасы деген сұрақ туындайды. Мен енді қазір ауданның мәліметін алып отырып, жалпы аудан бойынша 4200-ден аса кәсіпкер бар екен. Оның біразы шаруа қожалығы, біразы жеке кәсіпкер. Кәсіпкерлердің саны мен сапасын көтеру үшін ұйымдастырылған жиын Байдібек несие серіктестігі ғимаратында өткізілді. Онда күн тәртібіндегі мәселе бойынша аудандық филиал директоры Салқынбек Сыпабеков өз баяндамасында мемлекеттік жекешелік әріптестік бойынша кеңестер беріп, бизнесмендерге мемлекеттік бағдарламаны түсіндірді. Жиынға келгендерге Түркістан облыстық кірістер департаментінің түсіндіру жұмыс басқармасының басшысы Әлібек Лесов Қазақстан Республикасының салық кодексіне енгізілген өзгерістер мен тексерулерге қадағалауды барып жүргізуге мораторий енгізу туралы президенттің жарлығын жеткізді. Қазір өздеріңіз білесіздер, осында кәсіпкерлер де қатысып отыр. Мына біз сіздерге айта берейік, осы сіздердің тарапынан салық өте көп. Қазіргі кәсіпкерлерді көп жалпысы соған келеді. Осыған да қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы заңның 425-ші бабына енгізілген өзгерістерді тазалық мәселеге қатысты кәсіпкерлердің проблемалары деп аудандық сессияда бірге өткізгенбіз. Жас кәсіпкерлерге арналған стартап викенд жобасына қатысты ауданның жас кәсіпкерлерімен бірден бөлек стол өткіздік. Ең соңында ауыл шаруашылық қаржылай қолдау қорының қолданыстағы бағдарламалары бойынша түсіндіру жұмыстарымен кәсіпкерлерді тағы бір басып қосқанбыз. Әйгерім Орынбасар, Ерлан Абзалұлы, Айғақ қоғамдық телеарнасы.